Алматы облысының әкімдігі бірнеше жыл бұрын халыққа берілген жер телімдерін мемлекет меншігіне сот арқылы қайтарып алмақшы. Облыстық жер инспекциясы 50-дей жер телімі заңсыз берілді деп Қарасай ауданы әкімдігі мен тұрғындардың үстінен шағым түсірген. Жер қолданысын бақылау басқармасы 2016-2018 жылдар аралығында 4,5 гектар жерді әкімдік заңсыз берілді деп анықтапты. Ал жер телімдерін алған халықтың көпшілігі үйлерін салып үлгерген. Біз жарты жыл жүгірдік. Каждый подписка, каждый печатька. Сосын тыпы елдер ақша жинап, тыпы сатып алдық. 2016 жылдан бастап Қарасай ауданы әкімдігінен жер алдық деген азаматтар барлық инфрақұрылымды өздері жүргізген. Елсіз жерді ауылға айналдырғанын айтады. Ал телімдер заңсыз берілді деген облыстық әкімдік 3 жыл өткен соң сотқа жүгінген. Қарасай аудандық прокуратурасы заң бұзушылықты анықтап берді деген мемлекеттік инспектор сотқа кеш шағымданудың себебін түсіндірді. Біздің басқарма ол кәсіпкерлік кодексіне сәйкес өз қызметін атқарады. Яғни өтініш, арыз хат келіп түспесе біз тексере алмаймыз. Және де оны 16 жылы, 17 жылы табысталған. Ол кезде біздің басқарманың құзыретінде әкімдікті тексеру болмаған. Облыстық инспектор егер соттан оң нәтиже болса, жерлер кері қайтарылады, ал телімнің ақысын халыққа заң бойынша жергілікті әкімдік береді дейді. Қарасай ауданындағы сот отырысы 46 телімге қатысты өтіп жатыр. Жерің заңсыз деп сотқа шақырылған тұрғындардың өкілі әуелі құжат бергендер мен сол кездегі аудан басшылары жауапқа тартылсын дейді. Қаулыны шығарған адам қайда? Осы қаулы дайындаған адамдар қайда? Специалист. Неге жауап бермейді екен? Мына жерде қарап отырсаңыз, бұл жерде жеке адамдарды да мемлекетті де сорлатып отырған мына мемлекет қызметкері. Бірінші солар бойынша қызмет не жаңа процесс шешім қабылдансын. Соның нәтижесімен талап арыз қаралсын. Жер иелерінің құқығын қорғайтын заңгерлер бірі талап арыз заңсыз десе, енді бірі нағыз жауапты тұлғалар сот залына келсін дейді. Ал жауаптылар тізімінде бірінші тұрған Қарасай аудандық әкімдігі сот отырысына келмеді. Келесі отырысқа іске қатысты барлық азаматтың келуін сот міндеттеді. Дау болған жерлер ауданның 6 округінде орналасқан. Облыстық жер инспекциясы заңсыз берілді деп анықтаған жер телімдерінің саны 57. Олардың барлығына да мынадай қаулы шығып, мемлекеттік акті берілген. Ал қаулыларда сол уақытта аудан әкімінің міндетін атқарушы болған Н. Жұмаділ есімді адамның қолы қойылған. Судья жер телімдері бірнеше елді мекенде орналасқандықтан келесі отырысты көшпелі процесс еткізіп 13 қарашада өткізбекші. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіп, Информбюро, Алматы облысы.